Ана тілін жақсы біліп тұрып, бөтенше жақсы сөйлесең, бұл сүйініш. Ана тілін білмей тұрып, бөтенше сөйлесең, бұл күйініш. Халел Досмұхамедұлы. Кімде-кім ана тілін әдебиетін сыйламаса, бағаламаса, оны сауатты, мәдениетті адам деп санауға болмайды. Мұхтар Әуезов. Анамыздың ақ сүтімен бойымызға дарыған ана тілімізді ұмыту, бүкіл ата-бабамызды, бар тарихымызды ұмыту. Бауыржан Момышұлы. Аталардың аманатына адал болайық, ағайын. Сұлтанмахмұт Торайғыров, қазақ тілі. Сүйемін туған тілді, анам тілін. Бесікте жатқанымда-ақ берген білім, шырт етіп жерге түскен минутымнан құлағыма сіңірген таныс үнім. Сол тілмен шешем мені әлдилеген, еркелеткен, қолым жаным деген, сол тілмен бірінші білгізілген ана деген сүйкімдік сөз әлменен. Қылжақтап, алып қашып құрбы бөркін, сол тілмен ойнадым далада еркін, сол тілменен бірінші сыртқа шығып, өмірде ен далада ұққан көркім. Ұлттың сақталуына да, жоғалуына да себеп болатын нәрсенің ең қуаттысы тілі. Ахмет Байтұрсынұлы. Ана тілін жақсы біліп тұрып, бөтенше жақсы сөйлесең, бұл сүйініш. Ана тілін білмей тұрып, бөтенше сөйлесең, бұл күйініш. Өз тілін білмей тұрып, жат тілге еліктей беруі зорға ата. Бұл оқығандардың һәм оқушылардың есінен шықпауы керек. Халел Досмұхамедұлы. Ана тілі қайнаған қанның, қиналған жанның, толғантқан көңілдің, лүпілдеген жүректің сығындысы. Онда дәм де, мән де болу керек. Сұлтанмахмұт Торайғыров.